Энергетикалық сусын ішкен әйелдің дүниеге денсау ұрпаға келуі екіталай. Дәрігерлер осылай деп дабыл қағуда. Қауіпті сусынның жүрек ауруы, қант диабеті, асқазан дертіне шалдықтыратыны да дәлелденген. Алайда көпшілік оған әлі де құлақ асатын емес. Ол сусында тұтынатындар көп. Әсіресе жастар шөлғандыру үшін күніне кем дегенде екеуін ішеді. Денсаулыққа зиян екенін біледі, біле тұра солай етеді. Өйткені оларда тәуелділік қалыптасқан. Атын атап, жүзін көрсетпеуді өтінген кейіпкеріміз энергетикалық сусынға тәуелділігін әрең жеңгендердің бірі. Оның өзінде бойыма дерт жабысқан соң ғана өзімді тоқтаттым дейді. Энергетикалық сусындарды күнделікті пайдаланғаннан кейін осындай жаңағы ауруларға, яғни гастритке әкеліп соқты. Оны күнде пайдаланғаннан кейін жүрегімді ауыра бастады. Соның әсерінен қазір денсаулық сыр бере бастады. Сосын барлығына айтатын кеңесім ол тоқтатқан дұрыс болар. Бірақ жұрттың пікірі әр алуан. Мен өз басым энергетикалық сусындарды ішпеймін, өйткені менің ойымша олар организмге кішкене зияндылау болады. Энергетикалық сусындар жалпы ішпейміз. Ішпеуге тырысамын, бірақ жаңағыдай кола, миринда дегендер бар ғой. Газированный сулар. Соны ішеміз енді. Сабақ оқу барысында бір екі рет тұтынған болатын. Оның зияны өте қатты. Оның әсері жүрекке қатты әсерін тигізеді. Сабақтарға, сессияларға айналған кезде түнімен отырып сабақтарда жиі қолданамын. Энергетикалық сусында аяғы ауыр келіншектердің тұтынуына мүлдем болмайды. Сондай ақ болашақ аналардың да бұл сусынды ішпеуіне кеңес береді. Егер тәуелділікті тоқтатпаса, дүниеге келетін сәбиде жүрек ауруы болуы мүмкін. Жүрек ақауларының ішінде көп деген ақаулар бар. Соның ішінде мысалы кеңінен тоқталатын жабылу керек тесіктер мысалға жабылмай қалып жатады балаларда. Міне соның салдарынан балалар бізде туа салысымен ақауға ұшырайды. Сонымен қатар қандай да бір дене мүшесі орында болмауы. Міне сондай ақаулардың салдарынан ол бала туыла салысымен ол мүгедек бала болады. Энергетикалық сусының құрамында 400 граммдық кофеин бар. Бұл дегеніміз бір банкаға 27 қасық құмшекер салғанмен тең. Ал күніне 2-3 ішкен адамның қант диабетіне шалдығу қаупі жоғары. Өркен Мырзабек, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.